Жаңалықтарды жалғастырамыз. Алматы облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің қызметкерлері Қазақстандық полицияның 30 жылдығын атап өтті. Заречный ауылының Ла 155-12 жабық мекемесінде мерекеге орай қызметтік борышын орындау кезінде қаза тапқан қызметкерлерге арналған ескерткіштің салтанатты ашылу өтті. Сондай қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлері мен ардагерлері марапатталды. Ескерткіштің ашылу рәсімі 1 минут үнсіздікпен басталды. Бейбіт кезде Қазақстанның барлық азаматтарының тыныштығы мен қауіпсіздігі үшін өзін құрбан еткен ерлерді еске алды. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің мерейтойы аясында ардагерлер мезгілсіз кеткен қызметкерлерді есте қалдыру мақсатында даңқ аллеясын құруға бастама көтерген. Оның ашылуына қылмыстық атқару жүйесі департаментінің басшылығы жеке құрам мен ардагерлер қатысты. Құрметті қонақтар арасында қаза тапқан қызметкерлердің туыстары да болды. Солардың бірі Қаңтар оқиғасында Талдықорғандағы тергеу изоляторын қорғауда қызметіне адал болып басына жалға тіккен әділет прапорщигі Ербол Ержановтың әкесі. Менің ұлым Ержанов Ербол Төлеубекұлы 1976 жылы 30 август күні дүниеге келген. Содан 18 жасқа толған техникумда оқыдым, мектепте оқыдым, одан 18-ге толғаннан кейін кәдімгі әскери борышын өтеуге Алматы қаласындағы 70-80-ші сол жерде қызметін өтеп келгеннен бастап біздің өзіміздің Талдықорған қаласының СИЗО-сында сол жерге қызметке кіріп өз еркіменен содан осы уақытқа дейін сол жерде қызмет жасап 6-сы күні пенсияға шығатын күні болатын. Төрті күні мүшелінді жағдай боп сонда шақырып алып, 7-сі күні қаза тауыпты. Қалқыма, азаматтарға, барлықтарына алғысымды айтам, барлық жағынан көмектесті. Іс-шара салтанатты марапаттаумен жалғасты. Ішкі істер министрлігінің медальдарымен қылмыстық атқару жүйесі департаментінің 5 қызметкері марапатталды. 200-ден астам қызметкерге департамент медальдары табысталды. Сонымен қатар ескерткішті ашуға ұйытқы болған шағын және орта бизнес өкілдеріне де құрмет көрсетілді. Айта кету керек, бұл бизнес өкілдері Алматы облысының жабық мекемелер аумағында іс жүргізіп отыр. Бүгін бізде мына енді Алматы облысы бойынша өзіміздің жаңағы департаментімізде ерекше бір өте бір орынды жағдай өте бір жағымды жағдай орын алып жатыр. Бұл жерде жаңағы өзіміздің ішкі істер органдары атап айтқанда осы қаңтар оқиғасы бойынша қаза болған қызметкерлердің сол қызметкерлер себепке ала отырып барлық қызметкерлерге арнап осы жерде естелік аллеясы ашылып жатыр. Сонымен қатар ішкі істер министрі қаржы комитетінің құқығымен департамент бастығының құқығымен қызметтерінде озық болған үздік қызметкерлердің барлығы марапатталынып оларға үлкен стимул беріліп жатыр алдағы уақытта қызмет атқаруларына. Осы марапаттаумен ғана тоқтап қалмай біздің қызметкерлер қашанда болса марапат болсын болмасын бірақ қызметтерін тиісті түрде атқаруға әрқашан тырысып жатады. Салтанатты шара соңы қызметкерлер мен қонақтар үшін ұйымдастырылған мерекелік концертке ұласты. Жазира Исаева, Адель Ақжеркенова, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы.